Солай да, оны басынан ойлап қарау керек еді ғой. Не ойлану керек еді ол? Енді ойланғанда 20 күн бұрын айтты ғой. Жаңа 93-те суды көрген үлкендер айтты, дайын болыңдар, ойбай мынау апасын деп. Мына Омар Тоғай жарып жіберіңдер деп айтты. Жармады ма не? Бұлар Омар Тоғай емес, картоп жарды бұлар. Неге? Енді төртіне дейін бізді жаңа басшылық беріп айтып келді, ойбай, жата беріңдер, нормально паниковать етпеңдер деп. 5 күні кіріп келді ассаман. Су тілсіз жау дегенде бар ғой енді аға. Енді сол енді тілден кетіп тұр ғой қате енді, көрдің ба? 4 күні бір қалыпты деді, 5 күні кіріп келді. Кухняда телевизор қарап отыр, бір болайық қарап отыр. Кіре берсең тек тақ су кіріп келді. Қаштық қой, кухняның терезесімен қаштық. Бірдеңе алып үлгердіңіз ба өзіңіз? Ой, не аласың? Документ анау мынау, бермешел бір-екіден малымызды алып қаштық. Күлетін жағдай емес. Көрші құрдасыңыздың үйі не болды? Сен сәпенді айтып отырсың ғой. Оң үй қоттан кетті ғой, самантас қой. Мәссаған. Крыша жерде жатыр. Кеше айтып отырмын, үйіңді қара деп. Бұл ана Димаш фото қойып жүр. Мен айтып отырмын, үйіңді қара қойсын, Димаш саған үй бола ма деп әзілдеп жатыр. Өзіңіздің үйіңіз не болды? Үйге бардық қой енді. Ой, қайықта болмай қызық болды. Мен Болатбек дейтін Қаратұнда інім бар еді. Өзінің қайығы сатып алған. Сонымен барып тұрсам, қасымда костюмшалармен басшылықтың адамы, менен қайық сұрап жүрген. Неге? Ой, білмеймін қой енді. Миымыз айналып кетті. Кімнен не сұрайтынымызды мемлекеттік қой. Біреу жаңа үйін қарайтын қайықта болмай жүр. Біреу жаңа памперс, картоппен, гумпомышпен арпалып жүр деген сияқты. Өзіңіздің үйіңіздегі заттар не болды? Бар ма екен? Ой, бәрі кетті ғой. Мәссаған. Кеше қызық болды, мына төрт түрба жақта, судың шығатын жағында. Мен қалай дейін кетіп жатыр сол жақта. Қайдан білесіз өзіңізге? Танимын ғой, өзі қалай дейін, Ван Дам суреті бар ғой. Сол етімен кетті сол. Ана балықтарға